Salam dostlar, hi everyone. Today first day of my travel. Bugün birinci gün. Here's my horse. Mына жерде атым тұр. Қапшағайдың жағасына келіп осылай палатканы ашып. Ne oldu? Жолға шығамыз. Soon we will go far together. Are you ready? For sure you are ready. Менің мысалға мынандай айнала толып жатыр осылай. Ай жерге барып өртеп осылай өмірі. Жүрген жерде тазалап кетуге тырысамын, сіздер де тазалаңыздар. Ешқандай не қалдырмаңыздар. Қоқыс қалдырмаңыздар. Қараңыздар, керемет жер осындай. Бірақ қоқыстар